Абай 20-шы ғасыр жастарының көшбасшысы ғана емес, ол исі Қазақтың адамзат атаулының ардақтысы. Ескінің кертартпасынан бас тартып, жаңаға ұмтылған жасампаз тұлға. Осылай деген арыс жастары ұлы даланың ұлы Абайы атты әдеби сазды кешті кезекті рет өткерді. Әдебиет мәдениеттің алтын қазығы. Игі шара арқылы жас ұрпақ ұлы ақынның өнегелі өмірімен терең танысуға мүмкіндік алды. Ал көсем, көркем сөз иесінің игі туындылары оқырманның патриоттық рухын асқақтатты. Дәстүрге сай өткізіліп келе жатқан әдеби сазды кештің бүгінде ауқымы кеңейген, маңыз артқан, оқырманның да қарасы қалың. Алланың өзі де рас, сөзі де рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан, оның төрті Алланы танытуға сөз айырмас. Аманту оқымаған кісі бар ма? Вахтубихи дегенмен ісі бар ма? Алла өзгермес, адамзат күнді өзгерер. Жарлық берді ол сіздерге сөзді қарға. Замана, шаруа, мінез күнді өзгереді. Оларға кез-кезмен нәби келді. Қағида шариғаты өзгерсе де, тағриф Алла еш жерде өзгермеді. Абай күллі азаматқа ортақ, оның жазу машығы, ойлау тағылымында бүтін қазақтың игі болмысы, кері мінезі, қоғам қайшылығы кең көрініс тапқан. Дала философы туындыларынан тек негізгі ұлт қана емес, өзге этнос өкілдері де сабақ ала алады. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім, ер жеткен соң түспеді осыма, қолымды мезгілінен кештермедім. Бұл мақұрым қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөпсермесем өстірмедім, адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім. Абай шығармаларын оқу қазақ халқының ұлттық салт дәстүр, әдет ғұрпы мен төл тарихын бойған сіңірумен пара-пар. Сондықтан бұл іс-шарадан рухани жаңғыру тұсында оқырманның алатын тағылымы мол. Бағлан Байзахов, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.